Жалпы шарап жүрген жерде шер жүрет. Бұны тәжірибе көрсетті. Көбіне көп буыны бекмеген жас өспірімдер ішіндікке сылқия тойып, кейін қылмысқа барып жатады. Нақты сандар бүгінгі үкімет отырысында жарияланды. Жиынға қатысып айтқан әріптесім Нұржан Мергенбай қазір сараптамалық орталықтан тікелей қосылды. Нұржан, өкінішке орай жалпы мынау жастардың қылмысқа бару дерегі артқан екен. Әрге бармай-ақ қояйық, биылғы статистика қандай? Соны айтсаңыз. Я, Бауыржан, биыл жасөспірімдер арасында қылмыс көрсеткіші артқан шамамен 11%-ға. Бұл мәліметті Ішкі істер министрінің өзі жариялады. Сорақсы сол, бұрындары жастар арасында бұзақылық пен ұрлық фактілері көп кездесетін болса, қазіргі таңда жасөспірімдер адам тонау, біреудің меншігіне қол сұғу, тіпті кісі өлтіруге дейін баратын болыпты. Ең көп қылмыс саны Астана қаласы, Атырау, Алматы және Павлодар облыстарында тіркеліп отыр. Под профилактическим контролем подразделений по делам несовершеннолетних находится. Жасөспірімдер ісі жөніндегі қызмет мамандарының бақылауында 11 мыңнан астам жасөспірім есепте тұр. Жыл сайын полиция органдарына 100 мыңнан астам жасөспірім түрлі заңбұзушылықтары үшін жеткізіледі. Олардың дені мектеп оқушылары мен колледж студенттері. Нұржан, жағдайды оңалту үшін не істеледі? Үкімет мүшелері тарапынан бекітілген жоспар, не болмаса бір айтылып жатқан ұсыныстар бар ма? Я, Бауыржан, бұл жөнінде білім және ғылым министрлігі қазіргі жүргізіп жатқан жұмыстардан бөлік тағы бір тосын ұсыныс білдірді. Ерлан Сағадиевтің пайымдауынша, қазіргі таңда ата-аналардың жұмыс басты болғаны соншалық баласымен тілдесуге уақыты жоқ. Сондықтан азаматтардың жұмыс орнында қас қарайғанша отыра беруін болдырмау қажет. Яғни жұмыс берушілер еңбек кодексі талаптарын қатаң ұстанулары тиіс. Еліміздің білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиевті тыңдайық. Оның ішінде мемлекеттік қызметкерлерде көп. Қазіргі уақытта жалпы тек қана 10-12 пайыз ата-аналар мектептердегі жиналысқа қатысады. Біздің есебіміз бойынша ата-аналардың 50% 11 жылдың ішінде мектептерге келмейді. Енді біздің ойымызша ата-аналарды сағат 6-тан кейін уақытында үйлеріне балаларына жіберу практикасын бастау қажет. Тығырықтан шығудың тағы бір жолы мектеп инспекторларының жұмысын күшейту. Бүгін күні еліміздегі барлық орта білім беретін оқу ошақтарының 46% ғана мұндай мамандармен қамтылған. Қосымша тағы 1850 қызметкер керек. Сондықтан Ішкі істер министрі облыс әкімдерін осы мәселеге аса көңіл бөлуді сұрады. Рахмет, Нұржан. Біз жалғастырамыз.